أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر رب تمم تمم بالخير السلام عليكم قرمت جماعة كازر تاندا كوب كورب جاتامز غلامالارن درجاتن تسربتخان غلامالار جايندا سولب جاتخان نيبر عظم عظمتار بار بلكم غلامالارن بلمنمز غلامالارن عيبن ازيدن غلامالارن كيمشلغن ازيدن адамдар пайда болды. Бұрынғы заманда ғұламалардың қателіктеріне көз жұмып, олардан пайда алатын еді, олардың білімін алатын еді, оларды құрметтейтін еді. Қазіргі таңда ғұламалар шығатын болса, ең алдымен олардың қателігін іздей бастаймыз. Олардың кемшілігін іздей бастаймыз. Олардың сабақтарында отыратын болсақ, уағыздарын тыңдайтын болсақ, сынау үшін отырамыз. Бұл қалай айтады? Бұл не айтады? Ағайындар, адамды сынайтын тек қана Алла Тағала ғана. Адамды адам сынай алмайды. Адам адамның сынағынан өтуі мүмкін, бірақ адам Аллаһтың сынағынан өтуі бұл оңай емес, ағайындар. Сол үшін біздің барлығымыз Аллаһ сынайды. Сол үшін ғұламаларды сынап отырып, олардың айыбын табу бұл қайтарылған нәрсе. Имам Ахмад ибн Хамбал рахимаһуллаһу тааля былай дейді. Егер де ғұламаларды адамда дәрежесін түсіретін болса, оларды қорлайтын болса, олардың айыптарын іздейтін болса дейді. Онда адамдар кімге сенеді дейді. Егер де олардың алдында ғұламалардың дәрежесін төмен түсіріп, қараңызда, адамдар мен ғұламалардың ортасындағы сенімді жоғалтатын болсақ, онда адамдар кімге сенеді? Адамдар кімнен діни мәселелерін сұрайды, ағайындар? Қараңыздар да, ғұламалар жамандау бұл Аллаһтың дінін неғылу өшіруге, төмендетуге алып келеді, ағайындар. Мұсылмандар бұлай істемейді. Қараңызда, егер адамдардан ғұламаларға сенім кететін болса, онда адамдар, қарапайым халық дінін кімден үйренеді дейді. Сол үшін қараң, пайғамбарымыздың хадисінде қараңыздар да. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Егер де ғалым адам бір діни мәселеде іштияд қылатын болса, бүкіл күшін салып ақиқатқа жету үшін әрекет қылатын болса" дейді. Егер де ол сол әрекетінде, іштиятында ақиқатқа жететін болса, екі сауап алады дейді. Қараңыздар да, егер де қателесетін болса, бір сауап алады дейді. Алла субхана ва тағаланың өзі қателескен ғұлама құлына сауап беріп отыр да, кемшілігін іздеп отқан жоқ та. Бірақ өкінішке орай біздің кейбір азаматтар олардың кемшілігін іздейді. Сол үшін ғұламаларда ұлы сөз бар, иә, ғұламалардың еті уланған. Оланға ниетті адам жейтін болса, ол адам ұзаққа бармайды, ағайындар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: "Уама янтиқу анил хава", ауадан сөйлемейді. "Ин хуа илля вахйи юха", тек қана вахи етілген вахиді ғана сөйлейді дейді. Бұл хадисті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр. Ғұламалардың қателігіне де бір сауап бар деп жатыр. Неге деген кезде, ғұламалар іштиһат қылған кезде діни бір мәселеге ізденген бір барлық күшін салған уақытта ол ерігіп күшін салмайды ол. Ол бәлкім сол мәселеде ақиқатқа жетуге әрекет қылады. Бүкіл күшін сарытпайды ол. Мақсат не? Халыққа, қарапайым халыққа Алла Тағаланың дінін үйретуді. Сол үшін Алла субханаһу ва тағала оларға не қылып отыр? Сауап беріп отыр да. Егер біз олардың кемшілігін іздеп, олардың артын кәулейтін болсақ, керісінше біз күнә аламыз, ағайындар. Сол үшін ғұламалардың дәрежесін біз түсіргенмен Алла субханаһу ва тағала көтеріп қойғанда, Алла тағала Құран Кәрімде не деп айтады? "Ярфаиллаһу аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат" дейді. Алла субханаһу ва тағала сондай сіздерден иман келтіріп білім берілгендердің дәрежесін көтеріп қойды дейді. Қараңыздар да, Алла тағала дәрежесін көтеріп қойды. Адамды дүниесі, абыройы көтермейді. Кім Алла Тағаланы көтеріп қоятын болса, оны ешкім қор қыла алмайды. Қараңыздар да, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды меккеліктер барынша не қылды? Дәрежесін төмен қылуды қалады. Әрекет қылды. Пайғамбарымызды сиқыршы, көріп кел, балгер айтпаған сөздер қалған жоқ та. Келген адамдарға, қажылыққа келгендерге пайғамбарды жамандаумен болды. Бірақ та пайғамбарды кім көтерді? Алла Тағала көтеріп қойды. Алла субхана ва тағала сол секілді ғұламаларды да көтеріп қойғанда, оны ешкім дәрежесін түсіре алмайды, ағайындар.
Бірақ та кімде кім ғұламалардың дәрежесін түсіреміз деп әрекет қылатын болса, олар қор болады. Неге? Аллаһқа ешкім қарсы келмейді. Аллаһ біреуді әзіз қылды ма, оны қорқылушы болмайды. Сахабаларды қараңыздар. Ислам әлемінде не бір ғұламалар өмір сүрді. Олардың дәрежесін түсіру үшін не бір адамдар әрекет қылып жатыр. Бірақ та Алла Тағала олардың дәрежесін көтеріп қойғанда. Сол үшін ағайындар, ғұламалар жамандап емес. Керісінше ғұламаларға дұға қылу керек. Қияметте сол ғұламалармен бірге Жәннатул Фирдауста бірге болуды сұрау керек. Неге пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисі бар, және біз ғұламаларды діни адамдар жақсы көруіміз керек. Олар жаман көріп айыбын іздемеуіміз керек. Олар жақсы көріп олардың білімін алуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде келеді, бір сахаба келеді. Ей Аллаһтың елшісі, мата саа дейді. Қиямет қайым қашан деп сұрақ қояды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям ма а'татта ла хадид. Қияметте сұрайтындай, қияметке не дайындадың? Жанағы жігіт, ей Аллаһтың елшісі, қияметке ештеңе дайындаған жоқпын. Бірақ та мен Аллаһты және де оның елшісін жақсы көремін деді. Қараңыздар да, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтты: "Анта маа ман ахбабта" деп айтты. Сен кімді жақсы көретін болсаң, қияметте сен сонымен біргесің деп айтты. Сонда Анас бин Малик радиаллаһу анху өте қатты қуанатын еді осы хадисті оқыған кезде. Не үшін қуанатын сұраған кезде, мен пайғамбарымызды жақсы көремін, бірақ пайғамбарымызды амал қыла алмаймын. Абу Бәкірді жақсы көремін дейді. Абу Бәкірді мен құлшылық қыла алмаймын. Олардың істеген іс-әрекетін қыла алмаймын дейді. Мен Омарды жақсы көремін дейді. Бірақ олар секілді іс-әрекет қыла алмаймын, бірақ та мен оларды жақсы көремін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтты: "Сен кімді жақсы көретін болсаң, қияметте сонымен бірге боласың" деп айтты. Мен оларды жақсы көремін. Одан шығатын нәрсе не? Олардың шынайы сенімі, пайғамбар кімді жақсы көрсе сонымен бірге болады деді ма? Ол міндетті түрде сонымен бірге болады. Сол үшін біз ғұламаларды жақсы көруіміз керек. Ғұламаларды жақсы көру деген нәрсе, ғұламалардың қияметте солармен бірге болуға себеп болатын нәрселер ағайындар. Енді айтылатын нәрселердің бірі, ғұламаларды жақсы көру керек, бірақ та ғұламалардан пайдалану керек. Ғұламалардан пайдалану керек. Мысал үшін, көпшілігіміз білім алдық. Жас кезде білім алып жатырмыз. Бірақ кейбір ағаларымыз бар. Олар білім алуға уақыты жоқ. Немесе зихыны төмен, қабілет төмен. Бұндай адамдар қайтеді? Қараңызда. Алла субханаһу ва тағала сондай қылып қойды. Ғұламаларға қызмет қылатын болсақ, иншаалла Алла субханаһу ва тағала бізге, біздің ұрпағымызға береке беріп қояды. Сол үшін ғұламаларды жамандамайық, ғұламаларды қызмет қылайық. Шамамыз келе ме, олардың дұғасын алайық. Мен өзім бір отбасыны білем. Қандай бір ғалым келетін болса, ғалым да естиді ма? Оны зерттемейді. Ол ғалым, себебі бағана айтқандай ғалымдардың дәрежесін Алла Тағала көтеріп қойған. Ғалым келсе үйін алып келеді екен. Қызметінде жүреді. Күндісінің қызметінде ыстық суын, тамағын, жайын солардың көңіліне қарайды. Қызметте жүреді. Алла субхана ва тағаланың құдіреті жаңағы отбасыда бүкіл бала шағасы қары ғалым болды. Қараңыздар да, адам баласы ғалым болуды қалайды, оқу білім алуды қалайды, бірақ та көпшілік адам оған әрекет қылмайды. Әлбетте білім әрекетпен келеді, және де ғұламаларды құрметтеумен келеді. Сол үшін ғұламаларды құрметтеңіздер. Ғұламалардың дұғасын алыңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтты: "Баллиғу анни ва ля айя". Менен бір аят болса, ем жеткізіңіздер деп айтты да. Бұл жерде Қазақстанда қарайтын болсақ, Асқарды бітіріп келген, Түркияны бітіріп келген, шетелде де оқып келген фиқ мамандары бар. Хадис мамандары бар, тафсир мамандары бар да, араб тілінің мамандары бар да. Ғұламалар айтады да, ғұламалар айтады. Адам баласы бір елге фәтва беру үшін, бір елге фәтва беру үшін қандай болу керек? Кім фәтва бере алады? Сонда әлбетте оның ішіне кіреді, ахкам аяттарын білу керек, ахкам хадистерді білу керек, усулул фиқты білу керек, қауаидул фиқияны білу керек, мақасид шариғаны білу керек, арабтың тілін жетік білу керек дейді ғой. Әдет соның ішінде, әдет ғұрыпты да, жаңағы фәтва беріп жатқан ортаның ахуалын да, жағдайын да білу керек та.
Түсіндіңіздер ме? А біздің осы Қазақстанда жүрген азаматтарымыз біздің Қазақстанның жағдайын береді ағайындар. Әркім өз елінде не ғалым ағайындар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Муаз ибн Джабалды радиаллаһу анхуды Йеменге жіберген кезінде ғалым беді ол кісі? Жоқ, исламдан толығымен түскен беді. Жоқ, ол кісі білетінін жеткізуге бұйырылды да. Қараңыздар да. Ғұламалар айтады, адам баласы дұрыс білім алғысы келетін болса дейді, онда ол адамда үш түрлі қасиет болу керек дейді. Ең бірінші кемтар қарапайым болуың керек. Тәкаппар болмауың керек. Әдепсіз болмауың керек. Қарапайым болуың керек. Қараңда, білім бізден қарапайымдық талап етеді. Білемізде екі адам білім ала алмайды. Бір ұялшақ адам. Екіншісі не? Тәкаппар адам. Қараңыздар, сол үшін білімде адам бойында білім іздейтін адамда ең бірінші не болу керек? Қарапайымдылық, кемтарлық болу керек. Екінші мәселе не ағайындар? Білімге деген махаббат болу керек. Білімге деген әрекет болу керек. Білімге деген ынта болу керек адам баласында. Сонда адам не, егер сен білімге қызықпайтын болсаң, сен білім ала алмайсың. Кейбір жігіттер бар. Оны Меккеге апарып таста, оны Мысырға апарып қой, оның басына анау Асқар университетінің мықты-мықты шейхтарын әкеп отырғызып қой, бәрі білім ала алмайды да. Неге? Ода білімге деген махаббат жоқ. Білімге деген қызығушылық жоқ та. Сол үшін не қылу керек ағайындар? Адамда білімге деген қызығушылық болу керек. Егер адамда білімге деген қызығушылық болмайтын болса, Аллаһтан сұрау керек. Неге? Сенің білімге қызығушылығың сені ғалым қылады. Сенің ғалым болуың Алла Тағаланың саған деген жақсылықты қалауы болады ағайындар. Сол үшін адам білімге деген адамның ынтасы қызығуы болу керек ағайындар. Үшінші нәрсе ағайындар. Бұл үшінші нәрсе екеуімен тікелей байланыс бар. Бұл ұстазыңды құрметтеу. Сен ұстазыңды құрметтемейсің ба? Сен ұстаздан ешқандай білім ала алмайсың. Егер сен ұстазыңды құрметтемейтін болсаң, оның алдында кемтар болмайтын болсаң, ұстазың алдында білімге деген ынтаң болмайтын болса, ұстаз саған қызықпайды, бұдан ештеңе шықпайды дейді. Қараңыздар да, егер біз ұстазды құрметтесек, қарапайым болатын болсақ, білімге әрекет қылатын болсақ, бізге білім жоғады ағайындар. Сол үшін арқасында білім іздеу керек. Себебі Алла субханаһу ва тааля Құран Кәрімде былай дейді: "Хәл йәстәуилләзина яъламуна валләзина ла яъламун" дейді. Бұл жерде ғұламалардың дәрежесі айтылады ағайындар. Білетіндер мен білмейтіндер тең ба дейді. Көзі көр адам мен көзі көрмейтін адам мен көзі көретін тең ба ағайындар? Тең емес ағайындар. Қарны тоқ адам мен қарны аш адам екеуі тең ба? Екеуі тең емес. Аспан мен жерде айырмашылық бар ағайындар. Сол секілді білімді мен де білімсіздің айырасында аспан мен жерде айырмашылық бар ағайындар. Білімді адам Алла Тағаланың жақсылығына бөленген адам. Білімді адам адамдарға жақсылық үйрететін, Алла Тағаланың дінін үйрететін адам да. Қараңыздар, егер сен ғалым болатын болсаң, бүкіл жақсылық сенің қолыңда. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді, иә. Адамдарға жақсылықты үйрету, дінді үйрету дейді. Сондай адамдар үшін Алла Тағала, періштелер, аспан иелері, жер иелері тіпті ініндегі құмырсқа дейді, дұға қылады дейді. Алла Тағала не қылады? Мейірімі, шапақаты болады. Және де басқалары дұға қылады. Және ол адам үшін Аллаһтан кешірім сұрайды. Сіз ғалым болатын болсаңыз, сізге бүкіл адамдар не қылады? Дұға қылады. Және де сіз үшін бүкіл жаратылыс дұға қылады. Және сіз өлмейсіз. Әлбетте адам өледі, бірақ сіздің атыңыз өлмейді. Және сіздің біліміңіз арқылы сіз тірісіз да. Мысалы үшін қазір біз анау Фиқул Акбар деген кітап бар, Абу Ханифаның кітабы бар, ақида мәселесінде. Ол кітап ашып оқыған кезде Абу Ханифа тірі секілді да. Ол жерде кімнің сөздері? Бірақ ол кісі өмірден өтіп кетті. Бірақ ол кісінің білімі не қылды? Ол кісіне былай айтқан тірі сияқты да. Себебі біз ол кісінің кітабын оқып жатырмыз. Бір күні ұстазымызға бір кісі сұрақ қойды. Әй ұстаз деді. Біз деді елімізде мысалы үшін Ханафи мазхабы болсын, Хамбали мазхабы болсын. Енді әркім былай айтқан кезде бұл жерде мәселе бар да. Біз Ханафи мазхабын ұстанатын мемлекетте өмір сүреміз.
Ханафи мазхабын ұстануымыз керек. Басқа мемлекеттер қай мазхабты ұстанады, сол мазхабты ұстану керек. Неге? Мұсылмандардың арасында іріткі бүлік салу шариғатта қайтарылған нәрсе. Имам Шафии рахимаһуллаһу тааля бұл кісі Меккеде білім алды. Медина қаласында білім алды, Куфа қаласында білім алды. Өмірінің соңғы 5 жылын Мысыр қаласында өткізді ол кісі. Сол жерде өмірден өтті. Имам Шафии рахимаһуллаһу тааля Куфадағы айтқан фәтуаларын Мысырда айтқан жоқ. Неге? Мысырдағы ахвал бөлек еді. Мысырдағы жағдай бөлек еді. Мысырдың жағдайына қарай ол кісі фәтуа берді. Түсіндіңіздер ғой? Сол үшін біздің жерде фәтуа беретін ғұламалар осы біздің Ханафи мазхабының ғұламалары және осы біздің елде жүрген осы елдің ахвалын білетін ғұламалар. Бұлар кімдер? Әлбетте, муфтияттың қарамағындағы муфтияттың несінен өткен ғұламаларымыз. Енді қараңыздар, сол кісі былай айтады. Сұрақ қойды, ұстаз деді, мен егер кітаптан сабақ беретін болсам, бір мәселе адамдар менен сұрақ сұрап келді. Мен айтамын да, Әбу Ханифа мазхабында былай деп айтамын. Сол дұрыс па деп сұрақ қойды. Сонда ұстаз тұрды да, неге дұрыс емес деді. Егер сен Әбу Ханифа былай айтты деп айтып отқан болсаң деді, сен Әбу Ханифаның сөзін айтып отырсың деді да. Әбу Ханифаның сөзін айтып отырсың. Қараңызда ол кісі өмірден өткенмен, ол кісінің сөздері, білімдері тіреді. А енді оның дәлелін білу, білмеу баршаға бірдей емес. Оның дәлелін кімдер біледі? Іздегендер, талап еткендер, ғұламалар біледі. Сол үшін ғалым болатын болсақ, жақсылықтың барлығы сол адамда болады ағайынды. Оларға аспан иелері де, жер иелері де, балықтар да, ініндегі құрт құмырсқалар да оларға не қылады? Періштелер де оларға дұға айтып, Аллаһтан кешірім сұрайды. Қараңыздар да, ғұламалар өмірден өтетін болса, қараңыздар да, мен сіздерге мысал. Ертең бәріміз өмірден өтіп кетеміз. Ешкім мәңгі емес ағайындар. Біреу 5 күн өмір сүреді. Біреу дүниеге келеді, шыр етіп өмірден өтіп кетеді. Біреу жарық дүниені көрмейді. Біреу 30 жыл өмір сүреді. Біреу 30, 40, 50, 100 жыл өмір сүреді. Бірақ та бәрімізді күтетін ажал бар ағайындар. Білеміз Құранда келеді, біз өлімнен қашқанмен өлім бізді күтіп алады. Ешкім өлімнен қашып құтыла алмайды. Патшалар да, байлар да қашып құтыла алмайды. Неге? Алла Тағала біздің өмірімізді шектеулі қылып қойды. Бірақ өлетін кезде қараңыздар да, ғұламалардың өлімі мен басқа адамдардың өлімін салыстырып қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді, егер де бір адамның жаназасында Аллаһқа серік қоспайтын иманды 40 адам болатын болса, Алла Тағала мәйіттің күнәсін кешіріп жібереді дейді. Аллаһу акбар да, қараңыздар да. Қарапайым адам өмірден өтетін болса, жаназасында қанша адам тұрады? Бір ғана Аллаһ біледі. Мен кейбір адамдарды естігем, сондай өте мықты адамдар, дүние дәулет жетеді, жаназасында тұратын адам жоқ дейді, қараңыздар да. Жаназасында тұратын адам жоқ дейді. Имамдар, қараңызда имамдар көп адам жамандайды. Имамдар халықтың қызметіндегі адамдар. Мешітке барып, мешіттен жамағат басқа найып имамдарды алып келіп, 4-5 адам жаназасын шығарды дейді. Әйтпесем келген халықтың саны көп дейді. Бірақ біреу жаназаға тұруға жарамады дейді да. Қараңыздар да. Жай мысал сіздерге. Кеше баған айтқан Мұхаммед Садық, Мұхаммед Юсуф рахимаһуллаһу тааля өмірден өтті. Өмірден өтті ол кісі. Еңбектерін қалдырып кетті. Діни еңбектерін қалдырып кетті. Жаназасында қанша адам болды білесіздер ме? Оның ішінде қанша ықыластық Аллаһтың құлдары бар да? Аллаһтың ықыласты құлдары бар да? Мен Әбсаттар ағамыз өмірден өтіп кетті, Алла рахметін ағам болсын. Ол кісінің жаназасында болдық та. Қанша мың адам болды та. Неге? Ол кісілер білім алды. Алла Тағала үшін еңбек етті. Олар ғалым болды та. Алла Тағала оларды жанына алды. Бірақ та олардың дәрежесін көрсетіп қойды. Ертең біз өрген кезде біздің дәрежеміз сондай бола ма? Ертең біздің де артымызда сондай адам бар тұра ма ағайындар? Ойлаңыздар. Әркім ойлансын, ойланатын нәрсе бұл. Бұл біздің алдымыздағы анық Алла Тағаланың берген бізге ғибрат алу үшін берген нәрселер ағайындар. Олар қабірлерінде. Адамды қуантатын нәрсенің бірі Шымкент қаласында жамағатымен кездестік. Қуанатын нәрсе Әбсаттар рахымызға дейді. Апта сайын қараңызда жиналып 30 пара Құранды оқып, хатым шығарып Әбсаттар рахымызға бағыштап отырамыз дейді. Қандай бақытта ол?
Әлбет, ол кісінің өмірден кетуі ауыр бізге. Бірақ ол қандай бақытты. Бүкіл мұсылмандар артынан дұға қылады. Ғұламалар, сондай адамдар, олардың артынан адамдар да бүкіл жаратылысы дұға қылады. Сол үшін адам ғалым болуға әрекет қылу керек. Ғалым бола алмадың ба? Сол ғұламалар жақсы көріп, артынан дұға қылуға әрекет қылған. Оларға көмектесуге әрекет қылған. Иншаалла Алла Тағала сенің ұрпағыңнан да ғұлама ғалымдар шығарып қояды. Сенің артыңнан дұға қылатын, сенің артыңнан хатым қылатын адамдар шығарып қояды. Сол ғұламаларды құрметтеген ағайындар. Олар жайында дұрыс сөздер сөйлейік. Олардың айыптарын іздемейік. Алла Тағала олардың айыптарын кешіріп қойды ағайындар. Енді айтылатын нәрсе, ғалым деген нәрсе адам өзінен болатын нәрсе емес. Біреу дұға қылсаң ғалым болып кетесің деген нәрсе жоқ ағайындар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Абдуллах ибн Аббасқа дұға қылды. Аллаһумма фақиһу фид-дин ва аллимху тәуил деп дұға қылды. Пайғамбардың дұғасы да ол. Пайғамбардың дұғасы ол міндетті түрде қабылда. Абу Хурайраның анасы пайғамбардың дұғасын артында иман келтірді. Пайғамбардың дұғасы қабыл деген әңгіме де ол сөз. Бірақ та ибн Аббас радиаллаһу анху бұның мағынасы: "Әй Аллаһым, Абдуллах ибн Аббасты дініңде фақих қылған" деді. Дініңді түсіндірген және Құран ілімін үйреткен деп дұға қылды. Қараң, Ибн Аббас радиаллаһу анху пайғамбарымыздың дұғасына сүйеніп отырған жоқ та ол кісі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өмірден өткен уақытта Ибн Аббас ойланды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өмірден өтіп кетті. Егер де пайғамбарымыздың асхабтарын, сахабаларын пайдаланбайтын болса, пайғамбарымыздың да асхабтарын өмірден өтіп кететін деген сезді ол. Жас бала айтпесем, сол жерде жүрген ансарлардан болған жас балаға келіп: "Әй пәленше, қазір пайғамбарымыздың асхабтары, сахабалары көп уақыт жүргет, олардан білім талап етейік. Олардың пайғамбарымыздан алған білімін үйренейік" деп айтты. Жаңағы жігіт: "Әй Ибн Аббас, әй Абдуллах" деді. "Пайғамбарымыздың осындай сахабалары тұрған кезде бұлар сенен бір неге сұрайды деп ойлайсың ба?" деді. "Қойсайшы" деді. "Сенен кім жас баласың ғой" деген сөздер айтады. Бұны көрген Ибн Аббас радиаллаху анху жаңағы жігіттің сөзін тастайды да өзі білім талап етуге әрекет етеді. Білім қалай талап етті? Үйінде отыр, мен пайғамбардың көкесінің баласымын, сахабалар шақырып алып сабақ алды ма? Жоқ, өйткен жоқ та бұл кісі. Қалай сабақ алды? Бұл кісі пайғамбардың хадисінде келеді: "Асхаби кан-нуджум, айюхум ихтадайтум ихтадайтум" дейді. "Менің асхабтарым аспандағы жұлдыздар секілді, қайсы бірін жармассаңыздар адаспайсыздар" деп пайғамбарымыз сахабаларына куәлік беріп кетті. Әхлі сүнна сенімінде бүкіл сахабалар не әділ. Білеміз иә? Бірақ сахабалардың есігін алдына барады. Есігін қағып, "Ей, мен келдім, есікті аш" деп айтпайтын еді. Бәлкім есігінің алдында жаңағы сахабалардың есіктен шығуын күтіп отыратын еді. Кей кездерде ұзақ күткені соншалықты есіктің алдында ұқтап қалатын еді. Ұқтағаны соншалықты үстін шаң басып қалатын еді. Қараңыздар, білімге деген, бағана айтып кеттік қой, кемтарлық бірінші. Екіншіден не? Білімге деген ынта, білімге деген құлшыныс, білімге деген махаббат, ұстазды құрметі үшеуі де Ибн Аббаста болды. Ол не қылды? Кемтарлықпен сахабаның үйіне барды. Қараңызда, білімге деген қызығушылығы күннің ыстығын, анау шаңның, кейгезі шаң көтеріледі араб елдерінде, ол шаңға қараған жоқ та. Отырды, сахаба шығатын еді, таң қалатын еді: "Әй пайғамбарымыздың көкесінің баласы, не қып тұрсың бұл жерде? Егер сенің менде қажетің болатын болса, айтсаң үйіңе баратын едім ғой" деп айтатын еді. Бұл кісі жоқ дейтін еді та. Білім деген нәрсе бұл аяқпен бар, өзінің жақсы көретін нәрсесін сарыптап қана қол жеткізілетін нәрсе де. Қараңызда, бүкіл ғұламалардың, бүкіл адамдардың дұғасы аспандағы мақлұқаттар мен жердің астындағы мақлұқаттардың дұғасы кешірімі оңайлықпен келмейді ағайындар. Бұл қиындықпен келеді. Имам Малик рахималлаһу тааля айтады: "Білім, адам егер де рахаттанып өмір сүретін болса, ішкен алдында, жемеген артында болатын болса, ол білім алмайды" дейді. Адам білімді дененің қиындығымен, қиыншылықпен ғана білімге қол жеткізеді дейді. Адам білімге рахатпен жете алмайды ағайындар. Білімге өз жақсы көретін нәрсесін сарыптаумен ғана жетеді ағайындар. Білімге әрекет қылу керек.
Аллахтан сұрау керек. Бұрынғы ғұламаларымыз білім жолында соншалықты берілгендігі соншалықты тамақ жеуге, ыстық тамақ жеуге уақыттары болмаған. Және оларда тамақ жейтін тамақ та болмаған да. Бірақ олар не қылды? Соған қарамастан білім талап етті де. Алла субханаһу ва тағала олардың аттарын мәңгілікке қалдырып қойды. Олардың аттары айтылған кезде Абу Ханифа деп не деп айтамыз? Рахимахуллаһ тааля. Алла тағала оның рахметін алсын деп айтамыз. Қараңыздар, адамдардың ішінде сондай адамдар болады. Дұғасы бірден қабыл болатындар болады. Қараңыздар да, сол үшін білім деген нәрсе бұл оңайлықпен келмейді. Ғұламалар айтады, егер де енді бұл жерде ғалымға да, білім алатынға да, ғалымға да тиісті бір мәселе айтып кетейін. Ғалым адамда үш сипат болатын болса, онда шәкірттің пайдасы. Бұл шәкіртке біткен үлкен бақ дейді да. Ең бірінші ұстазың сабырлығы. Сабырсыз адам ұстаз бола алмайды ағайындар. Сабырсыз адам ұстаз болатын болса да, ол нәтиже бере алмайды ағайындар. Ұстаз деген сабырлы болатын болса, сенің кейбір адамдар болды, Құран оқытқан кезде тілі келмейді, жаттай алмайды, қабілет төмен адамдар болады. Сен оларға бергің келмей қалады да, сабырың шыдай алмай қалады. Кейбір кезде сондай қателікпен өткізіп жібере бересің. Егер ұстазда сабырлық болатын болса, бұл шәкірттің пайдасы екен да. Екінші нәрсе ұстазға тиісті болған нәрсе бұл қарапайымдылық. Ұстаз тәкаппар болу керек емес. Ұстаз қашан тәкаппар болды, оның білімі шәкірттерге жұқпайды ағайындар. Ұстаз қарапайым болу керек. Ұстаз деген нәрсе шәкірттерге ашық болу керек. Шәкірттер қалаған нәрсесін ұстазынан сұрай алатын болу керек. Үшінші нәрсе шәкірттермен дұрыс мәміледе болу керек. Егер ұстаз шәкірттермен дұрыс мәміледе болатын болса, егер де ұстаз шәкірттермен қарапайым қарым-қатынаста болатын болса, шәкірттердің қателіктеріне, қабілетін төмендіктеріне сабырлық қыла алатын болса, бұл шәкіртке өте үлкен нығмет екен ағайындар. Сол үшін әрқашанда сондай ұстаздардың етегінен жабысыңыздар. Неге? Олар сіздерге пайда береді. Иншалла сіздерге ғалым қып шығарады Құдай қаласа. Енді шәкірттің бойында табылу керек бір үш қасиет бар. Егер шәкірттің бойында сол қасиет болатын болса, иншалла онда ұстазға біткен бұл нығмет ағайындар. Ең біріншісі, ұстаз шәкірт ақылды болу керек. Ақылды болу керек. Өкінішке орай бізде мынау бір қате түсінік бар. Мынау оқи алмайтын, зихіні төмен балдарымызды діни оқуға береміз. Медреселерге апарып тастаймыз. Осы ана жаққа апардым, оқи алмады, мына жаққа апардым, оқи алмады. Осы бір арқасы бар. Иншалла мешітке келетін болса бір молда болады, мықты молда болады. Арқасы бар деп мешітке кіріп тастап кетеміз. Жоқ, ондай емес. Шәкірт деген нәрсе ақылды болу керек. Неге? Ұстаз үшін де бұл. Егер шәкірт ақылды болатын болса, ұстаз не қылады? Сабақ беруге қиналмайды. Екінші мәселе, шәкіртте керек болған әдеп болу керек. Егер шәкірт әдепті болатын болса, онда бұл ұстаздың пайдасы ағайындар. Үшінші нәрсе, егер шәкірттің түсінігі жақсы болатын болса, бұл да ұстазға не өте жеңіл болады сабақ беруіне. Сол үшін Алла субханаһу ва тағаладан әрқашанда не ақылды, әдептілікті және де дұрыс кең түсінікті сұрау керек. Адам баласы Алла тағаладан бүкіл нәрсені сұрауға ақысы бар. Дүние сұрауға да ақысы бар. Бүкіл нәрсесін сұрауға ақысы бар. Бірақ адам баласы екі өмірі үшін пайда беретін нәрсені көбірек сұрау керек та. Бұл деген нәрсені білім сұрау керек. Алла тағала Құран-Кәрімде үйретіп қойды бізге. Білім сұрауды үйретіп қойды. Білім сұрау керек. Иншалла біз білім арқылы екі өмірдің бақытына жетеміз ағайындар. Енді сөздің соңында бір айтылатын нәрсенің бірі. Енді көпшілік адам сабаққа келеді. Уағыздар тыңдайды. Ұстаздар айтады тұғын. Сабаққа адам көп келеді. Фиқтан сабақ болады, хадистен болады. Келеді, жақсы дейді да. Қуанатын нәрсе дейді. Бірақ адам қарын ашатын нәрсе де бар дейді. Олар сол жерден келіп сабақ тыңдайды, кетіп қалады болды дейді да. Келеді сабаққа келіп, өткен сабақты сұрайтын болсаң жауап бере алмайды дейді. Сол үшін сабақтарда
уағыздарда отыратын болсаңыз, бір аптасына бір күн келеді, аптасына екі күн келеді. Міндетті түрде не болу керек? Әрбір білім талап етушінің қолында ручкасы мен қағазы болу керек. Мысал үшін, бір ұстаз бір пайда айтты ма, екінші ұстаз және басқа пайда айтуы мүмкін. Сен адам баласын бір хадис естіп жүресің ғой, бір хадисті. Бір ұстаз шарықтайды оны, өзінің білген шамас келгенше айтады. Екінші ұстаз одан да тереңірақ айтуы мүмкін. Үшінші одан тереңірақ айтуы мүмкін. Сен әрқайсысын жазып жүретін болсаң, білім деген осы да. Бұрынғы ғұламалар білімді жазу арқылы, тыңдап жазу арқылы үйренгенде. Себебі білімді жазып қоятын болсақ, ол жаңағы тордың ішіндегі ауыз секілді. А білім жазбайтын болсақ, ағайындар, ол жаңағы бостандықта жүрген кептер, жануарлар секілді. Ол сенікі емес. Сол үшін жазып жүріңіздер. Енді бір айтылатын нәрсе. Білімді адам өзінің бойына сіңдіру үшін, адамға білім жұғысты болу үшін, пайдалы болу үшін адам баласына керекті болған бес нәрсе бар. Осын сақтап алыңыздар. Бірінші нәрсе білімге барылады ағайындар. Білімге барылады. Білім келмейді ағайындар, білімге барылады. Тек қана барып қана қоймастан оны естеді. Білімге бірінші барылады және де білімді тыңдайды. Бізде көпшілік адам білімді қазір таңда интернет деген нәрсе бар, я? Интернетті ашып аламыз да мәселе іздейміз. Мысалы, намаз оқымаған адамның үкімі қандай? Интернет арқасында кім отыр, біз білмейміз оны. Мағлұматтар шыға келеді. Ішіне біреу ұнайды саған. Сен мешітке келесің, сабақтыңда отырасың да. Ұстаз сол тем мәселені қозғайтын болса, сен ұстаз сұрақ қоямын дейсің. Сұрақ қоясың. Сен мақсатың ұстаз не айтады? Интернетте сен оқып алған нәрсемен ұстаздың сөзі бір ме, бір емес пе? Сен сынайсың да оны. Айтады, ұстаз былай айтатын болса, интернеттегі басқаша ғой дейсің да. Адам баласы не? Сөйтіп қателесіп кетеді да. Интернеттің артында кім отыр, сен білмейсің оны. Интернет арқылы интернеттің пайдасы бар, жоқ деп айта алмаймын. Кімдер үшін? Пышақ деген нәрсе бар, иә? Пайдасы бар ма, жоқ па? Нан кесесін, мал соясын. Солай емес пе? Оның пайдасы бар деп жас балаға беріп қоясың ба, бере алмайсың ба? Бере алмайсың да. Неге? Жас бала онымен не қылады? Өзіне қол ұруы мүмкін. Немесе біреуге барып тығып алуы мүмкін да оны. Былай айтқан кезде оның зиянды жағы да бар да. Сол секілді интернет деген нәрсе мағлұмат көп, бірақ оның зиян жағы да бар да. Түсіндіңіздер ғой, сол үшін білім деген нәрсе ең алдымен білімге барылады. Мешіттерге келінеді және де білімді ұстаздардан тыңдайды. Енді мысал үшін сіз уағыз тыңдадыңыз, сабақ алдыңыз, тыңдағаннан кейін міндетті түрде үшінші нәрсе не? Оны түсіну керек. Білім түсіну керек. Түсінбеген мысал үшін айтатын нәрсе, кейбір уағыздарда адамдар кіреді, уағыз тыңдайды, сабақ тыңдайды. Е, машалла, әдемі сөйледі, зор сөйледі, жақсы сөйледі деп шығып баратқан азаматтарды көресің. Не туралы болды десең, білмеймін деп айтады. Әдемі сөйледі ғой деп айтады. Ол анық нәрсе, ол болып жатқан нәрсе ол. Ертесінде барып не туралы айтты десең, шамада осындай әңгімелер айтты ғой деп айтады. Ондай емес ағайындар. Біз сабаққа келдік па? Тыңдайық. Құлақ беріп тыңдайық. Екінші, түсінбеген нәрсеміз болса не қылайық? Тыңдаған нәрсені міндетті түрде сұрайық ағайындар. Енді үшінші нәрсе, түсінген нәрсені не қылып алу керек? Жаттап адам бойына сіңдіріп алу керек. Жаттап алу керек. Ғұламалар айтады. Біз жаттаған нәрсеміз дейді, есімізде қалды дейді. Мен оқыған болсақ, бәрі кетіп қалды дейді. Сол үшін адам жас кезінде, зихны өткір кезінде жаттап алған дұрыс. Көп нәрсені, бүкіл нәрсені жаттап алсын. Құран жаттап алсын, хадис жаттап алсын. Фиқи мәселені бәрін жаттап алсын. Неге? Ол онымен қалады. А оқып кеткен, түсініп кеткен нәрсені не қылады? Күн өткен сайын есінен шыға береді. Мысал үшін, бәріміз мектеп оқыдық. Тарихтан сабақтар болды, әдебиет кітаптары болды. Сабақ оқыған кезде апай бірнеңе айтып береді. Абайдың өмірбаянын айтып береді атамыздың. Немесе оның Төле би бар, мысалы оның Кел дана деген бар, айтып береді ғой. Ертесін апай сұраған кезде қайтесің? Қолды көтересің де апай қалай айтты, солай айтып бересің. Памет мықты ғой. Бір айдан кейінші айтатын болсаң, біразын кесіп тастайсың не? А біраз уақыттан кейін не? Жоқ та мықты ғой. Солай емес пе? Сол үшін адам барады, тыңдайды, түсінбегенін сұрайды, түсінгенін жаттап алады.
Енді төртінші нәрсе, адам жаттаған нәрсесіне амал қылу керек. Амал қылу керек. Егер адам амал қылатын болса, мына Фатиха сүресін бәріңізден сұрайыншы қазір. Көз жұмып айтып бересіздер е? Фатиха сүресін төменнен жоғары қарай айтып бересіздер е? Неге? Сіздер Фатиха сүресін күніне 32 рет оқисыздар. Сол үшін, егер біз білген нәрсемізге амал қылатын болсақ, ағайындар, ол естен шықпайды. Және де ең соңғы нәрсе, адам білген нәрсесін не қылу керек, үйрету керек. Міне сонда ғана оған алған білімі жығысты болады. Бұрын біз сабақ алатын кезде, мына грамматика деген пән бар, нақу деген. Ұстазымыз тұрады да, біз кітаптан қарап, қате оқып отсаң, жатып алып, қатең тұрлап отырады да, біз түсінбейтін екен, қалай бұл жаттап алған ба? Сөйтсек, сабақ бере берсең, жатталып сіңіп кетер екен де. Мектепте ағайларда мысалы үшін бәріміз көреміз ғой. Мектеп оқыдық, медресе көрмесек те, мектеп көрдік бәріміз. Ағайлар қандай? Кітапқа қарамайды да, ұрбайта береді. Кітап ашып қарасаң, дәл сол нәрсе де. Неге? Ол ең бірінші өзі оқыды. Ол жаттады да, не қылды? Ол сабақ беріп жатыр да. Сол үшін сабақ беруде егер біз осы 5 нәрсені бойымызға сіңдіретін болсақ, иншалла, Алла амандық берсе, ғұламалардың қатарында болуға мүмкіндік болады иншалла. Алла субхана ва тааля баршамызды ғұламаларын құрметтейтін, әрқашанда ардақтайтын құлдарының қатарында қылсын. Және де білімге деген әрқашанда білім жолында білім алатын Алла разылығы үшін құлдарының қатарында қылсын. Және бірнеке айтылатын нәрсе, білімде ең маңызды нәрсе бар ағайындар. Көпшілік адам білім талап етеді. Біреу имам болу үшін талап етеді. Біреу ұстаз болу үшін талап етеді. Біреу атақ, абырой үшін талап етеді. Естеріңізде болсын, бәрімізге айтылатын нәрсе, ол маған да айтылатын нәрсе. Білім ешқашан дүниенің мансабы үшін, атақ, абырой үшін алынбайды. Неге білемізде қияметте тозаққа тасталатын үш адамның бірі қандай? Ғалым адам. Бүкіл өмірін Алла үшін білім алып, білім берген адамда, бірақ оның ниет дұрыс болған жоқта, сол үшін тозаққа тасталатын үш адамның бірі болды ағайындар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді, егер де кімде-кім ақырет үшін талап етілетін білімді осы өмір үшін мансап, атақ, абырой үшін алатын болса, лам ярих раихатал жанна дейді. Жәннаттың ішін іскемейді дейді ағайындар. Сол үшін әрбір құлшылығымызда, әрбір ғибадатымызда, білімімізде біз ниетті дұрыстайық. Егер де кімде-кім Алла тағала үшін кемтар болатын болса, оны Алла көтереді. Алла көтергенде ешкім қорқыла алмайды ағайындар. Сол үшін әрқашанда ниеттерімізді орындайық иншалла. Алла тағала баршамызға пайдалы білім берсін. Алла тағала ақырымызды хайырлы қылсын иншалла.